Елімізде енгізілгелі отырған 4 күндік жұмыс аптасының ел экономикасына әсері қандай болмақ? Бұл жүйеге қай сала қызметкерлері ауысуға дайын? Еңбек кодексіндегі өзгеріс кімдерге тиімді? Осы сауалдарды экономикалық сарапшы Қайырбек Арыстанбековке қойып көрсек, кеш жарық. Қайырбек мырза, еңбек кодексіндегі бұл өзгеріс, яғни 4 күндік жұмыс аптасына көшу ел экономикасына қалай әсер етпек? Бұл қаншалықты тиімді, не тиімсіз? Менің жеке сараптамалық пікірім бойынша 50-50 ықпал етеді бізге, әсер етеді. Енді мына Қазақстан кейбір елдермен бірігіп, мына еңбек кодексі бар ғой, еңбек заңнамасы, осы нормалар бізде Қазақстанда шамамен 70% ғана орындалатын елдердің қатарында жатамыз. Неге? Бұл бір. Екіншіден, енді жаңағы 4 сағат еңбек жұмысына режиміне көшкен кезде ол 100% бізге тиімділік береді деп айтуға болмайды. Яғни, әрине пайдасы болады кейбір, бірақ жалпы толығымен болады деп айтуға болмайды. Үшіншіден, бұнда ең басты критерий былай, бізде мемлекеттің экономика араласу өте жоғары. Сондықтан мына квази мемлекеттік сектор көп бізде. Осы жағынан мына егер жаз айлары осылай режимге көшсе, онда мына бюрократия дейміз ғой, бумага творчество, соның азаюына бұл плюс. Екіншіден, ең бастысы мына электроэнергия бар ғой, қуатын соны пайдалану, үнемдеу іспеттес осындай жақсы жақтар болады. Тиімсіз жақтары, енді бізде мысалы жаңа 4 күн жұмыс істеп 5-ші күні мысалы бізде кейбір тапсырмаларды орындау мерзімі, сосын орындалу сапасы сол жағынан кішкене ақсақ болатын сияқты. 4 күндік жұмыс кестесіне қай сала мамандары көше алады? Енді менің ойымша мына технологиялық жағынан, инновация жағынан жоғары көрсеткішке ие кәсіпорындар кіре алады. Екіншіден мына өнімділік дейді ғой, мына мысалы бір апталық норма бар ғой, еңбек өнімділік, соны жасап алған кәсіпорындар мысалы 4 күнде үлгеріп шығарып өнімді олар өтеледі. Бір жақсы жағы, енді айтып кету керек, егер осы жаз айында енгізетін болса, кейбір азамат жұмыскерлер жанұясына көп уақыт бөле алады. Жақсы, жауабыңызға рахмет.